Қарағанды облысының әкімі тасқын судың астында қалған Көкпекті ауылының кей тұрғындарына өз мүдделерін сотта қорғауға кеңес берді. Оның айтуынша, өтемақы көлемімен келіспеген тұрғындар заң негізінде құзырлы органдарға шағымдануы тиіс. Сондай-ақ Нұрмұхамет Әбдібеков жаңа қоныстарына кіргелі отырған отбасылармен де кездесті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Облыс басшысы ең алдымен зейнеткер Ольга Карпованың босағасына бас сұқты. Ауылға қызыл су жайылғанда үйін су шайып, бас сауғалайтын жер таба алмай қалғандардың бірі осы қария болатын. Енді міне жаңа үйге қол жеткізіп отыр. Алайда түйіні шешілмеген мәселелер әлі шаш етектен, дейді зейнеткер. Только жилищный слой, больше ничего. Мы зайдем в пустой дом. Үй мәселесі ғана шешілді. Төрт қабырғадан өзге түгіміз жоқ. Дүние мүліктің барлығы суға ағып кетті. Баспанамыз бар, соған да тәубе деп отырмыз. Әкімге есеп берген мердігерлер ертең 5 баспананы пайдалануға беретіндігін айтып отыр. Ал тұрғындарға берілетін үйдің көлемі жарамсыз болып қалған баспананың шаршы метрімен бірдей болады, яғни артық берілмейді. Сондай-ақ мердігерлер жаңа үйлерде кәріз құбыры, су жүйесі және жаңа жылыту қазандықтары болатындығын айтып отыр. Алайда тұрғындар бөлінген қаражат мардымсыз дейді. Жөне жүргізуге қаражат жеткіліксіз, мені есік пен терезе қойғыздық, сонымен ақшамызда бітіп қалды. Алайда тұрғындардың мұндай өтінішіне әкімнің жауабы әзір болып шықты. Барлық шығындар сарапшылардың шығарған қорытындысы бойынша төленген. Если вы считаете, что вы тогда подписав документы. Егер де кімде кім төленген өтемақыға көңілдері толмаса, құқығым тапталды деп есептесе, онда сотқа шағымдансын. Сот алдында мемлекеттік орган ретінде біз де өз құқығымызды қорғайтын боламыз. Ал сот арызданушыға қаражат төлеу туралы шешім шығарса, біз әрине төлейміз. Мердігерлердің айтуынша қаражаттың кешіктіріліп жатқанына қарамастан, құрылыс жоспарға сай аяқталмақ. Тамыздың 25-іне дейін 56 пәтер пайдалануға беріледі екен. Талғат Уәли, Еркеулан Тойболдин, 7-арна, Қарағанды облысынан.